Елбасы Нұрсұлтан Назарбаев Қытайға мемлекеттік сапар аясында бүкіл қытайлық халық өкілдері жиналысы тұрақты комитетінің төрағасы Ли Шаньшумен кездесті. Президент кездесу барысында бүкіл қытайлық халықтар өкілі жиналысы 13-ші шақырылымның бірінші сессиясында тарихи шешімдер қабылдағанын айтып, Қытай мемлекетінің дамуына тілектестігін білдірді. Ал осы ел парламентінің төрағасы Ли Шаньшу өз кезегінде Қазақстанға әр келген сайын елдің дамуына куә болып, Нұрсұлтан Назарбаевтың Қытайға мемлекеттік сапарының табысы өткенін жеткізді. Я искренне благодарен вам за столь дружественную встречу и добрые слова, которые вы высказали в мой адрес, в адрес Казахстана, как действительно руководитель дружественной страны. Китай сегодня стал одним из двух самых больших ведущих экономик мира. Быстро внедряется инвестиция в науку, инновации. То есть Китай вступил в совершенно новый путь своего развития. Учитывая внешние условия, когда в мире глобальная система рушится и интеграция слабнет, согласия между великими державами нет, выполнение поставленных задач будет сложным как вне, так и внутри. Сіз Қытай халқы үшін үлкен дос саналасыз, ал жеке өзім үшін сіз аса құрметті мемлекет басшысыз. Бірнеше жылдың ішінде Қытайға 20-дан астам сапармен келген екенсіз. 18 рет Си Цзиньпинмен жүздестіңіз. Бұл біздің елдеріміздің арасындағы қарым-қатынастың айрықша сипатын білдіреді. Сіздің есіміңіз Қытай халқының арасында кеңінен танымал. Біз сізді өз елімізде жолдас Әбішұлы деп атаймыз. Қазақстанға әрі барған сайын оң өзгерістерді көреміз. Қазақстанның аймақтағы емес, әлемдегі ролі де артып келеді. Сондай-ақ бүгін елбасы Бейжіңдегі халық батырлары ескерткішіне гүл дестесін қойды. Мұнда президент 19-20 ғасырларда Қытайдағы ұлт азаттық күресте қаза болғанда рухына тағзым етті. Айта кетейік, дәл осы сәтте елбасы Дяо Юйтай резиденциясында CNPC компаниясы директорлар кеңесінің өкілдерімен кездесу өткізіп жатыр. Бұл құрылым Қытайдағы ең ірі корпорация. Ол Қазақстанның мұнай-газ жобаларына 42 миллиард доллар инвестиция құйды және бюджетке де соншалықты пайда түсірді. Сонымен қатар Нұрсұлтан Назарбаевтың бүгін қытайлық бизнесмендермен кездесуі де жоспарланған. Айта кетейік, Қазақ-Қытай арасында құны 27,7 миллиард долларға бағаланатын 51 ортақ жоба бар. 2018 жылы бірлескен 6 жоба іске қосылуы тиіс. Мемлекет басшысының Қытай Халық Республикасының сапары бүгін қорытындыланады. Ал ертең Циндаода өтетін Шанхай ынтымақтастығы ұйымының саммитіне қатысады.